Қазақстан Шанхай ынтымақтастық ұйымында 2024 жылды экология жылы деп жариялады. Негізгі мақсат климаттың өзгеруі. Белең алған қуаңшылық, басқа да табиғат апаттар мен экологиялық ахуалды шешу үшін ұйым аясында ортақ күш-жігерді ұйымдастыру. Осы мақсатта елімізде Таза Қазақстан жалпы халықтық акциясы жарияланып, халық тарапынан үлкен қолдауға ие болды. Бүгін аймақтарда Қаратал, Нұра мен Қошқарата өзендерінің бойы тазарды. Оған 500-ден астам адам қатысып, арналардың бойында шашылып жатқан бірнеше тонна қоқысты жинап алды. Қаратал өзенінің бойын тазалауға 120 адам шықты. Олар арнаны бойлай жүріп, бір тоннаға жуық қоқыс теріп алды. Жалпы таза бейсенбі акциясы басталғалы, Қаратал ауданында 6 саябақ абаттандырылып, 154 шақырым арық тазаланған. Көлікте келе жатқанда да, мысалы, көресің ғой өзің кетіп бара жатқанда, терезелерін ашады да лақтырып жібереді мусорды. Ол негізі дұрыс емес. Оның бәрі отбасынан басталады. Отбасында дұрыс тәрбие алса, Теміртау қаласында өткен экоакциялар аясында 20 жүк көлігі толы күл қоқыс жинал полигонға төгілді. Мәслихат депутаттары, партия мүшелері мен белсенді жастар Нұра өзенінің бойын тазалады. Бұл осымен қала төңірегінде өткен 15-ші экологиялық шара. Самарқанд су қоймасынан осы Нұра өзеніне келіп құйылады. Өздеріңіз көріп отырсыздар. Мына енді оң жағы жағалау және ескі қаланың халқы келіп осы жерде демалады. Демалғаннан кейін өздерінен кейін қоқыстарды тастап, сондықтан да біз осында келіп тазалап, яғни осы қоқыстарды тазалайық деп өзен көлдеріміз. Бүгін Шымкенттегі Қошқарата өзенінде тазарды. Жасыл ел жасағы, жастар рухы қанатына топтасқан 300-ге тарта жас арна бойындағы қураған ағаштарды кесіп, жағалауды қоқыстан арылтты, шөбін орды. Жалпы 50 гектардан астам жер тазаланды. Шымкент қаласы енді мегаполис болғалы, халық саны да артып келеді. Сондықтан қаланың таза болуы, ұқыпты болуы ол келген бізге қонақтарға да өте әдемі көрінеді. Қошқарата өзені қала ортасындағы жер астынан бастаулатын бұлақ суы, шаһарды қақ жарып ағатын арна, мегаполистің экоклиматын жақсартып тұрған табиғи аумақ. Акцияға қатысушылар осылай ұйымдаса тірлік етіп, шаһар аумағын тұтастай тазалап шықпақ. Ол үшін мегаполистегі ластанған аумақтардың картасы жасалды. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, өңірдегі тілшілердің көмегімен Қазақстан ұлттық телеарнасы.